Сәлеметсіздер ме? Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат уақыты. Студияда Гүлназ Әлімгерей, сурд аудармашы Самал Нұрымова. Үкіметте ауыс-түйіс түстен күйінде жалғасты. Үкімет басшысының екі орынбасары жаңадан тағайындалды. Премьер-министр кеңсесінің басшысы Ғалымжан Қойшыбаев, бұдан былай премьер-министрдің орынбасары, әрі үкімет аппаратының басшысы лауазымына тағайындалды. Сондай-ақ премьер-министрдің тағы бір орынбасары болып Мұрат Нұртілеу баратын болды. Ол сыртқы істер министрі лауазымын қоса алып жүреді. Мұрат Нұртілеу бұған дейін президент әкімшілігі басшысы лауазымын атқарған болатын. Президент әкімшілігі басшысы қызметі енді Олжас Бектеновке жүктелді. Ол күні бүгінге дейін Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы қызметін атқарып келді. Бұдан бөлек премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр, қорғаныс министрі Руслан Жақсылық, ішкі істер министрі Марат Ахметжанов орнын сақтап қалды. Заң шығару үдерісі, оның жобаларын әзірлеу және талқылау барынша ашық әрі инклюзивті түрде жүргізілуі керек. Сенат төрағасы бүгін палата бюросының отырысында осындай міндет қойды. Оның сөзінше заң шығару қызметінің сапасын арттыру мәселесіне баса мән берілмек. Өзгерістерге бағытталған нормалар болу қажет. Осы заңдарды реформаларға бір жаңа серпін беретін құжаттар ретінде қарастырып қабылдауымыз керек. Жамбыл облысында жұқпалы аурулар ауруханасынан шыққан кәріз суы ауылға ағып жатыр. Сарқынды су елдің егістігіне де жайылған. Жағымсыз иістен мезі болған жұрт жазға қарай жұқпалы ауру тарауы мүмкін деп алаңдап отыр. Аса ауылы үйлер орталық канализацияға қосылған. Канализацияның суы осы соңғы екі аптада екінші рет осылай үйдің ауласына шығып сасып жатыр. Сарқынды су Жамбыл ауданының орталығы Аса ауылында бұлақ секілді ағып жатыр. Салдарынан үйлердің ауласы мен көшелер көлшікке айналған. Жұрт үйіміз үйіндіге айнала ма деп үрейленеді. Аудандық аурухана қосылған, мынау емхана қосылған, сосын мына жақта инфекционный жаңа отделение бар, сол қосылған. Ертең шыбын шіркей шығады. Шыбын шіркей адамды шағады. Содан кейін неше түрлі жұқпалы аурулар тарайды. Қауіпті кәріз суынан ауылда ауру тарап, дерт дендейді деп дабыл қаққан ел әкімдік әрекетсіз дейді. Үш жыл бойы жарылған құбырды жамаумен ғана амалдайды екен. Ал аяқ астына жайылған аурухана суы елді мекеннен бөлек егістікке де жайылып жатыр. Ауыл әкімі сасық су елді мекенді басып қалмас үшін амалсыз егістікке жіберіп жатқан жасырмады. Мұнда құбырлардың қайта-қайта жарылуын тұрғындардың қоқыс тастағанынан көреді. Қайталанып тұратын нәрсе ғой. Біз бір айдан бергі причинасын таппай жатырмыз. Ішіне шығып жатқан заттардың бәрін ол айтуға ұят бізге. Оның барлығы тұрғындардан өшірін түсіп жатқан тірлік қой келіп жатыр. Ауылда кәр жүйесі 10 жыл бұрын салынған, бірақ сарқынды су тазалайтын сорғы 3 жылдан бері істемейді. Басшылармен ақылдасып, мекеме бөлім басшыларымен ақылдасып, осы алдағы сессияда ақша қойылады, конкурс ойнатылады, сол кезде түбегейлі шешіледі. Оған шейін біз ары қарай апармаймыз, жұмыс жасап жатырмыз. Жауаптылар жаз шықпай су тазалау станциясы жөнделеді деп сендірді. Ал бүлінген дүние бүтінделгенше аурухананың суын алқаптарға ағыза тұрмақ. Данияр Әлімқұл, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы. Павлодар облысындағы Воскресенка ауылының тұрғындары жаңа мектеп салып беруді сұрайды. Себебі қазіргісі өте ескі. 60 жылда бірде бір рет жөндеу көрмеген. Ғимараттың іші сырты бірдей қаусап тозып тұр. Соған қарамастан балалары осы жерде оқуға мәжбүр. Әріптесім Болат Аманбаев ауылдағы мектептің күйін арнайы барып көріп келді. Ешқандай замаска жасырып, ешқандай жылулықта жасай алмаймыз тәйнектерге. Мектеп 1964 жылы салыныпты. Содан бері күрделі жөнделмеген. Қабырғалары қопсып тұр, терезе ашылмайды, себебі құлауы мүмкін. Ай, мектеп бүтін жері жоқ. Шағылған жерлері мынандай скотчпен жамалады екен. Терезенің ағаш жақтауларды әбден шіріп кеткен. Сондықтан қыста жел азынап тұрып, одан қорғану үшін целлофанмен бітеледі. Барлық сыныптағы көрініс осы. Шіріген еден, қақыраған қабырға. Бір қызығы, қаусаған ғимаратта оқу қауіпсіз емес. Жағдайымыз мүшкіл деп түрлім тобын шақырған мұғалімдерді мектеп ішінде кездестіре алмадық. Ауданнан звондаватыр дейтіні, осында бармасын, барған күнде бір күндік еңбегін жалақысын алмайды барған кісілер деп. Телевидение бармасын деп. Түсуге ешқандай жалобы жасамағандай. Енді осыдан кейін жұмыстан шығарып тастаса білмеймін. Мектепте 70-ке тарта оқушы бар. Қыста суық, тек дене шынықтыру кезінде спорт залға барып бой жылытамыз дейді балалар. Ал аязды күндері тіптен қиын көрінеді. Қыста суық болғанда мен келгім келмейді.
Аниктерін жегет айттым, чала жабылған. Ана қанетті жағым чала жабылған. Сосын төбеден су ағатты, аниктен суық кірет. Мектепке жөндеу жасау үшін жобалау сметалық құжаттары әзірленген екен, бірақ биылғы жылдың бюджетінде қаржы бөлу қарастырылмаған. Аудан бойынша 17 мектептің ішінде жалғыз Воскресенко ауылы ғана алды мектебі. Ол жақсы көрсеткіш, өте жақсы көрсеткіш аудан бойынша. Міне проектісі бәрі дайын, мәлімдеме жасадық, заявкасын бердік. Облыс басшылығы ол жағдайды біледі. Бұл аудандағы ең көне мектеп, бұдан кейін салынғандар 2-3 мәрте жөнделіпті. Ауыл аудан орталығынан шалғай, комиссия келмейді, жөндеу жұмыстарынан кейінге шегеріле беретіні сондықтан деп налиды тұрғындар. Болат Аманбаев, Әділхан Мүтәләпов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар облысынан. Шығыс Қазақстан облысында жиі болатын өрт кесірінен қызыл кітапқа енген құстар азайып барады. Өңірдегі орнитологтар осылай деп дабыл қағып жатыр. Әсіресе бүркіт, сұңқар, қаршыға сияқты қыран құстар сиреп кеткен. Мәселен, биыл ғалымдар өңірден 90 дуадақ қана санаған. Ал былтыр олардың саны 2 есе көп болғанын айтады. Сондай-ақ шәукілдектерде 2000-ші жылдардың басынан бері 5%-ға азайған. Басты себеп өңірдегі орманды алқаптар жиі өртенеді. Ауаның ластану деңгейі де жоғары. Лесхозы. Орманшылардың құсты қорғауға қазір мүмкіндігі өте аз. Өйткені алапат өрт болған кезде сөндіре алмайды. Ал төтенше жағдайлар қызметінің құзыретіне бұл сала мүлде кірмейді. Сондықтан жан жануарлар әлемі соның ішінде құстарды қамқорлыққа алу үшін арнайы жоба болу керек. Ал Қарағандыдағы хайуанаттар бағына келінген қара аққулар карантиннен шығарылды. Енді олары өзге құстармен бірге өмір сүреді. Жабайы табиғатта өте сирек кездесетін сұлулық символының бұл түрі осыдан 2 ай бұрын жеткізілген. Зообақтағы өзге де құстардың хал ахуалы қалай, тілшіміз Руслан Нұрланұлы айтып берсін. Арқа төсіне алғаш келген қарақулардың ерекшелігі осы. Бір-бірін еркелетіп, саңқылдап, жиітілдеседі. Бұл 5 жасар құстар Шымкент қаласынан жеткізілген. Мамандардың айтуынша, елімізде аққудың сыбырлақ және сұңқылдақ деген 2 түрі ғана бар. Ал мына ерекше қара түстісі көбіне мұхиттың арғы жағындағы климаты жайлы елдерге тән. Бұл Австралияда, сосын Құрама Штаттарында бар, сосын Жаңа Зеландия сол жақта өмір сүрген. Қазір бұлардың жағдайлары өте жақсы. Енді бұлар табиғатта көбінесе ұшып кететін басқа құлар сияқты бұлар кетпейді. Бір тоғанда, бір жыл жерде бұлар өмір сүреді. Бұлар да балапан басады, 5-7, жаңағыдай 8-ге дейін барады, соларды өсіріп, екеуі бірге қарайды балапандарына, өсіріп, жеткізіп, сосын арқарай аяқтандырады. Рыбшық, күріш, банан, апельсин, изюм бар, грецкий орех бар. Құстардың тәбеті жақсы, оларға берілетін азық түлік қатаң бақылауда. Өткен жылы зообақ әкімшілігі аңқұсқа қалдық әкеле салып, құтылғысы келген 26 мердігермен соттасып, келісім шартты бұзыпты. Жем суы дұрыс болса, құстардың қауырсыны құлпырып, ерекше сұлуланып кетеді дейді мамандар. Жалпы хайуанаттар бағы көптеген сирек кездесетін және жойылып кету қаупі төнген жануарларға пана. Аққумен қатар мұнда қара тұмсықты тукандар да бар. Тәкаппар тауыстардың да сұлулығы таңдай қақтырады. Зообақта барлығы 40 түрлі 175 құс бар. У нас есть белые павлины. Біз жақында ақ тауыстың аталығын алып келдік. Себебі біздегі 5 тауыстың барлығы аналық. Енді жақында әдемі құстар тіптен көбейе түседі деп күтіп отырмыз. Аталық тауыс жақында ғана карантиннен шығып осында қосылған 5 бірдей аналықтың қоршауында қалды. Оған бұл жер өте ұнайтын секілді. Халықаралық құстар күніне орай хайуанаттар бағында кәдімгі мерекелік шара өтеді. Және ең әдемі құстың ұясын жасап әкелген жас бүлдіршіндерге сый-сияпат беріледі. Бұл 20 жылға жуық уақыт бойы өткізіліп келе жатқан дәстүрлі шара. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Маңғыстау облысына Ресейдің Астрахань қаласынан мото керуен келді. Каспий достық теңізі деп аталатын мото шерудің мақсаты Каспий маңы елдерінің ынтымақтастығын нығайту. Шараға қатысушылар 11 күнде 5000 шақырымға жуық жол жүріп, Түркменстанның Түркменбашы, Ашхабад, Иранның Бабольсер мен Решт, Әзірбайжанның Астара мен Баку қалаларына баруды жоспарлайды. Содан соң Дағыстан Республикасының аумағымен өз елдеріне қайтады. В том, что проехать вокруг Каспия на мотоциклах, такого еще никто не делал никогда. Біз барлық Каспийдің маңындағы елдермен қарым-қатынасты белсенді дамытып жатырмыз. Экономикада да, гуманитарлық салада да көптеген бірлескен жобаларымыз бар. Мотошеру Каспий бестігінің арасында бейбітшілік, достық пен келісімді нығайта түсеріне сенімдімін.
Америкалық жазушының баспасөз хатшыларына арналған кітабы қазақ тіліне аударылды. Туындының тұсаукесері Астанада өтті. Еңбек авторына ақпарат және қоғамдық даму министрі арнайы құттықтау жіберген. Цифрлық дәуірдегі баспасөз қызметі қоғаммен байланыс саласының мамандарына арналған нұсқаулық деуге болады. Онда мемлекеттік органдардың жұмысы туралы дұрыс ақпарат беру, мекеменің ашықтығын қамтамасыз ету жөнінде кеңестер жазылған. Автор Маргарет Хокси Салливан кітапта шетелдердің үздік тәжірибелерін қамтуға тырысқанын айтты. Кітапты жазбас бұрын журналистерге арналған көптеген тренингтер, шеберлік сағаттары, мектептер бар екенін, бірақ баспасөз хатшыларына қалай жұмыс істеу керегін үйрететін ешкімнің жоқ екенін түсіндім. Бірақ журналистер де баспасөз хатшылары да бір мақсатта, яғни халыққа ақпарат беру үшін жұмыс істейді. Сондықтан ол ақпараттың сапалы әрі дер кезінде берілуі үшін қоғаммен байланыс қызметінің жұмысын жақсарту керек. Менің кітабымның мақсаты осы. Биыл 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісінің басшысы Амангелді Имановтың туғанына 150 жыл. Осыған орай батырдың туған жеріндегі тарихи өлкетану музейі Астанаға келді. Бұдан бөлек мерейтой аясында түрлі бағыттағы іс-шаралар өткізу жоспарланған. Қостанай облыстық тарихи өлкетану музейі Астанада батырдың 150 жылдығына орай елордада көрме өткізіп жатыр. Халық назарына ұсынылған жәдігерлердің ішінде батырдың саусақ ізі қалған домбырасы, сарбаздың қару-жарақтары мен суреттері бар. Тарихи экспонаттардың жалпы саны 400-ге жуықтайды. Ары қарай осы бір айдан кейін осы музей өңірлерді аралайтын болады. Жалпы елде қалған шаралардың барлығы өтеді. 42 айына дейін біршама шаралар жоспарланған. Және бұны шаралармен басқа мәдени спорттық объектілерді сола батырдың туған жерінде жөндеу соларды қалпына келтіру шараларда жоспарланған. Шараға батырдың тікелей ұрпақтары да қатысты. Немересі батырдың көзін көргендерден естеген естелігімен бөлісі. Соның төңірегінде шағын кітап жарық көргенін айтты. Ал суретші шөпшегі Зарина Иманова қаламынан шыққан 7 бірдей туындысын көрмеге қойған. Көрмеде Қостанай облыстық өлкетану музейінің жәдігерлері, Амангелді Иманов атындағы мемориалдық Амангелді ауданындағы музейдің жәдігерлері, сосын арқалық қаласының Өзбек Әлі Жәнібек атындағы дала музейінің жәдігерлері ұсынылған. Өсіп келе жатқан қазіргі ұрпаққа ол кісінің жаңағындай аты ұмытылмаса екен. Яғни ер ел үшін өледі дейді, сондықтан да ел үшін жасаған ерлігі үшін біз құрметтеуіміз керек. Бүгін ашылған көрме мамырдың 3-іне дейін жалғаспақ. Бұдан бөлек жалпы мерейтой аясында 30-дан аса іс-шара өткізу жоспарланған. Соның бірі батырдың биік тұлғасы, тарихы, зерттелуі, ақиқаты тақырыбындағы республикалық ғылыми тәжірибелік конференция. Мұның бәрі батырдың мерейтойына арналған мәдени шаралардың басы ғана. Асылбек Данияр, Сұңғырбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Ұлыбританияда қазақ халқының салт дәстүрі дәріптелді. Шараны ұйымдастырудағы басты мақсат елден жырақта өсіп жатқан өскелең ұрпақтың бойына ұлттық құндылықтарымызды сіңіру. Марина Бектенованы тыңдайық. Бұл тұманды Альбионда түрлі салаларда нәпақасын айырып жүрген отандастарымыз. Бірінің жұмысы мұнаймен байланысты болса, енді бірі ұстаздық етеді. Араларында 20 жылға жуық уақыттан бері осында тұрып жатқандар да бар. Бірақ ешқашан туған жермен байланысын үзген емес. Ұйымдастыруға мақсатымыз осы бәрі қазақтар бірге жиналсын деп, бірге танысып дегендей, көп қазақтар бірін-бірін танымаған, осы жақта тұрса да. Өте дәмді ас болсын. Ұлыбританияда бейресми деректерге сәйкес 10 мыңға жуық қазақ тұрады. Дәстүрлі шара биыл 5-ші жыл қатарынан өткізіліп жатыр. Ұйымдастырушылар жергілікті белсенді қазақтар. Ағылшындар да өз үлестерін қосуда. Мен Англияданмын, мен университетте оқып жатырмын, мен Шымкентте 7 жыл тұрдым, үйде қазақша тамақ істеймін. Басақ, палау, бешбармақ. Бұл күні тұсаукесер рәсімі өткізіліп, ұлттық ойындар ұйымдастырылды. Сыйлық қонаққа бас тартылып, кәделі мүшелері үлестірілді. Ұядан не көрген бала ұшқанда соны іледі. Ересектер ішке кіргеннен кейін кішкентайлар ешкімнің айтуынсыз ақ арқан тартып ойнай бастады. Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы, Ұлыбритания. Мемлекеттік басқару академиясына оқуға түсу талабы күшейді. Бұл туралы ректор Ерлан Әбіл айтты. Бүгіннен бастап магистратура және докторантура бағдарламалары бойынша үміткерлерден құжат қабылдау басталды. Бірақ мемлекеттік қызметте 2 және 5 жыл жұмыс тәжірибесі болуы шарт. Ал академия түлектеріне керісінше жеңілдіктер көбейіп отыр. Енді құжат ұсынған мекемеде жұмыспен өтеу міндеті алынып тасталды. Ал үздік нәтиже көрсеткендер конкурсқа қатыспай-ақ кейбір қызметкерге тағайындала алады. Әзірге айтарымыз осы. Алда ауа райы туралы мәлімет. Мен сіздермен сағат 8-де эфирде жүздесем. Жаңалық күтіңіздер.